Мен Надежда Гусипат, информатика мамандығының есептеу лингвистикасы эксперименттік білім беру бағдарламасы бойынша білім алып жатырмын. Қазіргі таңда біз информатика және ақпараттық қауіпсіздік кафедрасының мұғалімдерінің көмегімен қазақ, орыс және ағылшын тілдерінің синтаксистік, семантикалық және морфологиялық талдауларын жүргізіп жатырмыз, тереңдетіп оқып жатырмыз. Қазіргі таңда біз есептеу лингвистикасының эксперименттік білім беру бағдарламасы бойынша жасанды интеллекттің теориялық негіздерін оқып үйреніп жатырмыз. Осы бағдарлама аясында біз көптеген жұмыс беруші мекемелермен кездесулер өтті. Олардың мысалы ретінде айтатын болсақ, то BI Systems және AUNIT. Информатика мамандығы бойынша есептеу лингвистикасы эксперименталды білім беру бағдарламасы бойынша білім алу үстіндемін. Және де осы білім беру бағдарламасы бізге көптеген артықшылықтарды сыйлайды. Оларды атап өтетін болсақ, қазақ, ағылшын тілдерінің тереңдетіп оқытылады, яғни семантикасы, синтаксисі, морфологиясын түгелдей дерлік қарастырамыз. Және де ол қазіргі дамып келе жатқан қазақ қоғамына және де қазақ тіліне өз үлесімізді қосамыз деп ойлаймыз. Осы білім арқылы біз жасанды интеллекттердің негізгі базалық элементтерін үйрене аламыз деген ойдамыз. Және де осы орайда бізде кафедраның ұйымдастыруымен көптеген жұмыс беруші компаниялармен кездесулер өтті. Олардың негізгілерін атап өтетін болсақ, олар AUNIT және де TOO ISET болып табылады. Мен Назар Данияр, информатика мамандығының бірінші курс магистранты. Диссертация тақырыбым қазақ ым тілі элементтерін модельдеу және тану. Диссертация жетекшім Құтыбаева Сәуле Әлжанна. Диссертацияның негізгі мақсаты болып, қазақ ым тілі элементтерін, яғни қазақ ым тілі қимылдарын тану болып табылады. Негізгі мақсаты осы элементтердің дәлдігін арттыру болып табылады, яғни тану дәлдігін арттыру. Диссертациямыз барысында жаңағы бейнематериалдар, яғни видеофайлдар түсірілген болатын. Олар программаның негізгі ресурсы болып табылады. Сонымен қатар қазіргі кезде бейнелерді тану әдіс тәсілдері қарастырылуда.